Алматыда волейболдан ерлер командалар арасында Азия кубогы басталды. Сары құрлықтың мықтылары бас қосқан жарыста біздің волейболшылар да бақ сынауда. Биылғы меже жақсы өнер көрсетіп, жүлдеге ілігу. Бұл туралы баспасөз мәслихатында ұлттық құрама бас бапкері Андрей Петраков мәлімдеді. Алайда қарсыластарымыз осал емес. Жапон, Корея, Иран, Қытай құрамалары әлемдік волейболда өз қолтаңбалары бар. Дегенмен кейбір командалар сайысқа жас ойыншыларды алып келген. Естеріңізге сала кетсек, Қазақстан құрамасы Жапония, Корея, Индия волейболшыларымен бірге А тобында өнер көрсетеді. Жерлестеріміздің алғашқы қарсыласы Индия құрамасы.